мынау Шардара су қоймасының судың көлемінің азаюына байланысты 32 мың халқы бар Шардара қаласының су тұтыну проблемасы туындады. Біз жедел түрінде штаб құрдық. Кеше ғана облыс әкімі өзі келіп осы жерде штабты басқарды. Дәл осы жерде тұрған жерімізде жер астымен осы жерде су тартатын, көлден су тартатын мынау насос станцияға дейін труба жатыр. Бірақ ол жерден су мүлдем тартылмай жатыр, бармай жатыр. Кеше қалада мүлдем су болған жоқ. Өйткені осы қысымға байланысты, су азайынан байланысты су жүрмей жатыр, көтерілмей жатыр. Сондықтан біз штабта бірнеше шешімдер қабылдадық. Оның біреуі осының үстінен кеше біз жаңадан труба жасап, осы труба тарттық насос станцияға дейін. Қазір негізі қаламыздағы ең маңызды бірінші қатарда су жеткізетін 85 көп қабат үйлеріміз бар. Одан басқа ауруханамыз бар. Соған біз қазір толық жеткіздік. Олар тұтынатын көлемі 3000 куб метр тәулігіне. Біз осы жаңа трубамен толық суды қазір апарып жатырмыз қалаға. Одан басқа біз қазір негізі қала тұтынатын 6000-ға дейін жеке сектор бәрі есептегенде. Біз қазір одан тағы да бір двигатель қойып, тағы да бір трубаны тартып, қазір осы 2 сағатта тағы да жұмысты бітіретін боламыз. Сонда қала толық қамтамасыз ететін болады. Өздеріңіз білесіз, мынау су жағасында техника келу өте қиын, батпақ болып тұр. Сондықтан көптеген жұмыстарды қолдың күшімен жасадық. Өздеріңіз білесіздер, мынау көптеген спортсмендер бар Шардара қаласында атақты. Біз жұртшылық болып, көп жұмысшылар, спортсмендер болып, біраз қолмен жұмыс істегеніміз болды. Не одан басқа біз тағы да бірнеше дайындықтарымыз болды. Әр 85 үйлердің, көп қабат үйлердің қаласында біз резервуар су қойғыш ыдыстар дайындап қойдық. 2 тонналық су таситын водовоздарымыз бар. Ол жерде бәрі үйлердің алдында суымыз дайын болып тұр. Содан қазір көп қабат үйлерде су толық барып жатыр.